Стогнуде жадраган жаймашуа каварайна абден юрен калган атыраулықтарға ақпан айы мінезін көрсетуде. Дұрысақ, қыстың жаз болғанынан қорық дейді қазақ. Әр жыл мезгілі өзіне тән ерекшелігімен өтсе құбақып. Ал қала бұған дайын болды ма? Күн райы енді қалай құйқылжымақ? Орынгүл Махмуд сұрап келді. Ақпан айналаны аққарға ұрады. Қазіргі таңда облысымыз оңтүстік Каспий циклоны ықпалында орналасқан. Атмосфералық фронттардың өтуімен тұрақсыз ауа райда қалыптасты. Кей жерлерде қатты қар жауып, бұрқасын болуда. Солтүстік батыстан соққан желдің екпіні 15-18 метр секундқа дейін жеткен болатын. Бір күннің өзінде 472 текше метр қар шығарылыпты. Қар тазалау жұмыстарына барлығы 49 арнайы техникамен 90 жұмысшының жұмыс күші жұмылдырылды. Оның 27-сі басқа компаниялардан келген көмекке берілген техникалар. Бүгін бірінші кезекте Сатпаев, Владимирский, Құрманғазы, Тайманов, Азаттық, Махамбет Баймұханов сияқты халық көп қатынайтын автокөліктер көп жүретін көшелер тазартылды. Одан өзге де қала іргесіндегі ауылдарда қар тазалау жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Алдағы аптаның басында қайтадан тұрақсыз ауа райы қалыптасып, облыс бойынша қар бұрқасын күтіліп, ауа температурасының аздап көтерілуі байқалады. Ертең 19 ақпанда солтүстіктен келген суық антициклон ықпалымен ашық ауа райы қалыптасып, ауа температурасы төмендеуі күтілуде. Түнде 17-22 градус, шығыста және солтүстікте 25-27 аязға дейін төмендейді. Күндіз 5-10 облыстың кей жерлерінде 13 аязға дейін болады деп күтілуде. 3-ші декаданың ортасында ауа температурасы ауытқып, айтарлықтай төмендейді. Түнде -20-25, солтүстікте -30 градус аязға дейін төмендесе, күндіз -15-20, кей жерлерде -23-25 градус аяз күтіледі. Орынгүл Махмуд, жаңалық қызметті.